Сәлем, ютуберлерім! Сенімен бірге Мақсат KZ. Достар, мен бүгін өте қызық мод істеймін. Ол мод өте күшті. Сосын, досым, лайк бас. Ендеше, досым, мен бүгін немен мод істеймін десеңіздер, досым, мен, досым, сен онда бұл видеоны көріп отырсаң, лайк бас, подписаться де, қызық сұлық жібер. Онда, досым, айтайын ба, мен пистолетке мод істеймін, автоматтарға обзор істеймін, өйткені ол өте күшті болады. Ол жерде РПГ бар, Б 96 бар. Ендеше, біз видеомызға кеттік. Так, достар, осы бізге не, мынандай мастер для Майнкрафт керек, міне, осындай керек және Майнкрафттың өзі керек. Тек қана 1.16.201 версиясы керек да. Содан кейін неге кіреміз? Конечно, мына жерден істейсіздер да, бірақ сіздердікі өйтіп шықпайды, достар, да, өйткені мына жақтан не шығады да. Одан, міне, достар, екісі де ғана шығады осылай, міне, осылай шығады. Осыны басамыз. Одан кейін мына жерде «Открыть в Майнкрафт». Мана мен өзім бір рет істеп көргенмін да. Онда, досым, лайк бас. Так, міне, енді басатын көрсеттім, бірақ андай нені скачать етуді, оны плеймаркеттен скачать етесіздер, достар. Және лайк басыңдар, достар. Бұл мод күшті. Так, көрсетемін да. Мен мана, міне, мынада істеп көргенмін да. Ол тек қана осындай неде импорт запущен. Так, конечно, так, да, да, құмды дала керек болды. Так, да, енді мынандай, міне, сосын қайсымыз активировать. А екісі де шықпайды ғой қосылған деген сөз сонда. Давай, достар, міне, осындай мод, өте әдемі мод. Достар, ұнаса, лайк басыңдар. Достар, енді да, бір мод сендерге ұнайды ма, білмеймін да, бірақ басқа продолжить. Так, енді, достар, лайк басыңдар. Бұл мод өте күшті. Не видео түсірген адамға өте күшті бұл видео да, өйткені бұл видеода мод бар, өйткені мод істейді тек қана 1.16.201 версияны, одан төмен версия істемейді менің ойымша да. Білмеймін енді да, өздеріңіз тексеріп көріңіздер. Тек білемін, енді 1.17.0 екінші версияда істейді. Сосын аға, білмеймін, мен тек қана осы екеуін білемін да. Енді, достар, міне, қазір мына құмды жер бар ма? А, бар да, міне, қосылды. Енді бізге, достар, лайк басыңдар. Менің картасы, міне, міне, осындайды асамыз. Міне, сендерге, достар, осы модтан ұнаса, лайк басыңдар да. Бұл жерде өте әдемі да, достар, да, әдемі. Соны ұстап алайын, достар, мана өзім күтіп алдым да қазір. Так, мына жердер, так, құмды дала. Так, касание да, стиль мына басамыз, кнопка бүйтейік там. Так, міне, достар, мына от шығарады бұл. Так, бұл не істейді? Бұл өте керек. Так, және так, міне, мынау андай не, білмеймін, ағылшынға жоқпын. Так, так, және РПГ бар, лазерган бар. Так, достар, міне, так, лазерган өте күшті. Мынау енді пышақ сияқты, бірақ та бәсе. Так, енді мына да, әдемі. Е, өте әдемі да, өте әдемі, достар. Басып алыңдар. Ойнамау қалай мүмкін емес, бұны ойнау керек та, достар. Мынаны ойнау керек қой. Еще мына жақта не бар да? Оқ. Так, достар, ұнаса, лайк басыңдар да. Бұл мод өте әдемі да. Да, не, достар, мына парашют бар, бабл ган бар мында да. Одан кейін, достар, тағы қалған өздерің тексересіздер да. Енді да, не істейміз? Конечно, РПГ-ті алайықшы. РПГ-тен оғы бар ма да? РПГ-тен оғы бар ма, не? Ай, оқ. А, да, достар, міне, лайк басыңдар. Өте әдемі бұл, өте әдемі да. Неге басып алып ойнамасқа, достар? Айтыңызшы, басып алып ойнау керек қой. Да, сарынса ше, адам соны осылай жыным болып отқанда. Сосын, міне, достар, а, өзіме ұнайтын оружие осы, достар, иә, ең көп шығарғанда ол, конечно. Да, мынау пистолет, өйткені да пистолеттің несі көп жемейді, не, оқты азырақ тиеді. Міне, осы ақ, осы екеуі ғана маған ұнайды. Және мынау ұнайды, мынау уақытта көп кетеді, тез өтеді. Ал не десеңіздер, бұл парашют. Так, достар, өкінішке орай, мына жақта броня жоқ. Ана несі мына жерде тұратын ғой. Да, достар, міне, мына жерде тұратын ондай жоқ енді, кешіріңіздер. Енді, достар, ұнаса, лайк басыңдар. Достар, ұнаса, лайк басыңдар. Өте әдемі да, достар. Да, кімге ұнады, лайк басыңдар. Да, достар, лайк басыңдар. Не, мен уже түсіп барамын, мен дым ұстап жатқан жоқпын, достар. Лайк, лайк басыңдар, достар. Сосын болады енді, маған сол жетеді. Да, достар, мен арнама тіркеліңіздер, инстаграмыма тіркеліңіздер. Да, оны істе, досым. Пока, пока. Тағы мод шығар десең, комментарий жазыңыз. Қанеға. Да, достар, мен Техасқа шығарамын. Да, сосын тағы көп модтарға шығарамын. Еще енді выживаниялар басталады, 10-бөлімге дейін выживание болады. Ана жақта голем, ұятсыз екенсің ғой, голем. А, ұятсыз, ұятсыз, не істеп тұр анау голем деген? Да, так, мына мысықтан қуа ма? Ана жерде не істеп тұр? Міне, достар, мына жақта да несе ақ кетіп жатқан. Да, достар, енді лайк басыңдар. Вот, осымен видео аяқталды, достар. Кешіріңіздер, бұл видео аз-ақ болды, бірақ өздеріңізге ұнаған. Да, пистолеттерді көрсеттім. Міне, өзім ана пистолетті.